Әдеттегідей арнамыздың ақ тілектерін жолдап шаңырағыңыздағы шаттықты бірге бөлсетін сазды сәлем Бурабай әуендері құттықтау бағдарламасы өз жұмысын бастады. Армысыздар, студияда мен Жансая Қайымхан. Біздің сазды бағдарлам арқылы бүгінгі мерейлі мереке иелерін құттықтап, жандарыңызға жақын жандарға жылы лебіздеріңізді жолдауларыңызға болады. Сондықтан да осындай керемет мүмкіндікті пайдалануға асығыңыздар. Біздің мекен жайымыз Мақтай Сағдиев көшесі, 19-ші үй. Біз сіздердің жылы құттықтауларыңызбен жағымды жаңалықтарыңыздың жаршысы болуға қашанда дайынбыз. Жақындарыңызды біздің бағдарламамен бірге қуантыңыз. Тілегім көп, сізге айтар тек жақсылық. Жақсы тілек айтыла бер, баршылық. Туған күнде шаттанып бір қуанышқа жасап қалып, жастарыңыз бір жасқа дей отыра, бүгінгі барша туған күн иелерін төл мерекелермен құттықтаймыз. Отбасыларыңыз аман, дендеріңіз сау болсын. Тек қана туған күнде емес, әр күн сайын біз сіздерге шын жүректен әлемнің бар асылын, жақсылығын, қуанышын, байлығын тілейміз. Ақ қанат армандарыңыз бекке самғап, өмірлеріңіздің көгінен орын ала берсін. Шынайы бақыт иесі болуларыңызға тілектеспіз. Ендеше мына бір әсем әуенді өздеріңізге арнаймыз. Қабыл алыңыздар. Рухтан жаралғансың құлының. Өмірде ырысын тоналтпаған, намысын жоғалтпаған жандар ғана жеңіске жетеді. Арлы, адал азамат бол, мұрагерім. Алладан кейінгі шеберім, жан әке жан жүрегім. Самғасам күш қуат демеуім, сүрінсем тәрегім. Қалдырмас аязға ызғарға, алыбым масқар тауым. Жан әке қасымда сіз барда, арайлы әр таңым. Әр қашанда жет алмас құнына, ең мықты ұстазым. Аңсайды ұлына әреке, елде жоқ бақ қонғанын. Жетеді мен үшін жан әке, сөзді ақ болғаны.
Дүниеге перзенттің келуі әрбір отбасы үшін үлкен қуаныш. Бүгін қанша періште дүние есігін ашты екен? Бұл сауалымыздың жауапын әдеттегідей облыстық перинаталдық орталықтың мамандарынан сұрап көрейік. Кеш шараға Әсел Асылбек қызы, біз сізді тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіздер ме? Алдыңғы тәулікте перинаталдық орталықта 9 сәби дүниеге келді. 5 қыз бала, 4 ер бала. Ата-аналарды шын жүректен құттықтаймыз. Өмір есігін ашқан нәрестелердің бауы берік болсын. Келешекте қыран болып самғап, алыстарды көздеп, биіктерді бағындыратын еліміздің айтулы азаматтары мен азаматшалары болсын. Рахмет, Әсел Асылбек қызы, жұмдарыңызға сәттілік тілейміз. Бақытты бүлдіршіндеріміз аман болсын, болашақтары жарқын болсын. Келесі ән сіздер үшін қабылдаймыз. Қарапайым қазағым. Келесі кезекте сазды сәлем Бурабай әуендері құттықтау бағдарламасын пайдалана отырып, Көкшетау қаласының 55-10 әскери бөлімінің сарбаздары өз ата-анасына, туған туыстары мен жора жолдастарына жалынды сәлем жолдайды. Я рядовой Зычкаев, прибыл в воинскую часть 55-10 города Көкшетау, из города Костанай.
Хотел бы передать привет всем своим родным, близким, маме. Хотел бы пожелать здоровья, счастья всем. Дәл осындай жылы лебізге қосыла отырып, көкше телеарнасы сарбаздардың туған туыстарына мына бір әсем әнді арнайды. Қабыл алыңыздар. Желбіреген желкенім едің ақ кеменің, күндіз-түні өзімді ойлап көзелмедің, сағындың ба сен де мені? Сазды сәлем Бурабай әуендері бағдарламасы туған туыстар мен ет жақындардың арасында алтын көпір орнатуға қашанда дайын. Сондықтан да отбасыларыңызда болып жатқан кез келген қуанышты бізбен бірге бөлісуді ұмытпаңыздар. Алыстағы жақындарыңызға жолданған ізгі ниеттеріңізді өздеріңізге асқан ілтипатпен жеткізуге біз қашанда дайынбыз. Ақ тілегін арқалаған ағайын, біз сіздерді асыға күтеміз. Аялап жатқан әрбір таң мен нұрланып жатқан әрбір кеш бақыт сыйласын. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын.